Баршаңызға сәлем қыздар, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осындай өте оңай жасалу жолы, өте оңай пешсіз дайындалатын муравейниктер дайындайтын боламыз. Ең алдымен маған подписация етіп, лайк басып, пікір қалдырып кетулеріңізді сұраймын. Бір-бірімізді қолдап жүрейік. Осылай ең алдымен ыдысымызға печеньеларымызды алып, кез келген магазинде, базарда сатылады. Вареная сгущенка және осындай сұйық майымыз керек болады. Ең алдымен осы печеньеларымыздың барлығын үгітіп, осылай видеода көрсетілгендей етіп үгітіп аламыз. Сәл майда қылсаңыздар да болады, немесе ірі қылсаңыздар да болады. Содан кейін осы бір құты вареная сгущенканы барлығын құятын боламыз. Аз көп құйған қаласаңыздар, көп болған қаласаңыздар тағы бір құты құйып жіберсеңіздер болады. Қазір қанша қосу керек барлығын описаниеге жазып кететін боламын. Содан кейін үстіне сұйық май құйып, жақсылап осылай араластырып аламыз. Осылай араластырып жаңағы қалыптарға видеода көрсетілгенде менде осындай қалып болды. Сіздерде құрттай жаңағы бокал болатын болса, сол бокалға салсаңыздар да болады. Бокалмен болмаса осындай қалып, менде осындай қалып болып қалды. Осы қалыппенен жасап көрдім. Осылай салып аламыз да тарелкаларға осылай орнатып шығамыз барлығын. Дәурек болған қаласаңыздар, жаңағы егерде осындай кесе болады ғой, сол кесеге жасасаңыздар да болады. Сосын мен осындай ыдысты жасадым. Ыдысқа салып, сәл өте әдемі көрінеді. Жасасаңыздар болады осылай. Ешқандай мысалға пештің де қажеті жоқ. Өте күшті шығады. Шаймен ішкенге өте зор болады. Істеп көрсеңіздер болады. Ең ақырында мен осындай үлкен-үлкендей қылдым. Жалпы бірден жесеңіздер де, бірден шайға ұсынсаңыздар да болады, немесе бір түнге холодильникке салып қойсаңыздар да болады. Міне өте дайын, ең оңай рецептпен жасалған ас болсын.